Айрықша жағдай бұл күтілмегенде insan өмірі қауіп астында болуы мүмкін дегені. Кімнің өмірінде не болуы, қандай күтілмеген жағдайларға дұс келуі бізге белгісіз. Бұл затлар хақында ешкім ойлап та көрмейді. Бірақ хардайым айрықша жағдайларға таяр тұратығын сондай кәсіп иелері бар. Олардың ерліклері көпшілік үшін қызмет уазипасы ғой деп білуі мүмкін. Бірақ өз өмірін қауіпке қойып жұмыс істеу бұл көпшіліктің қолынан келе бермейтінін де тән алуымыз керек. Бүгін айрықша күн, айрықша сәне. Яғни Өзбекстан Республикасы айрықша жағдайлар министрлігінің шүлкілместірілгеніне 27 жыл толды. ...27 жыл давамында қаншама инсаларға жаңа өмір, жаңа тағдыр жаратқан инсалар. Кімді оттан, кімді судан, кімдідір бетон бағаналар астынан құтқарғалар. Хардайым үйінен жұмысқа атланар уақытлары жақылары қорқынышпенен шығарып салады. Себебі оларды жұмыс процесінде не нәрселер күтпекте екелігі белгісіз. Қандай жағдай, қандай уақия болмасын, айрықша жағдайға шақыру менен мұражат етілгенде... Жәрдемге асығады. Күтілмегенде жүз берген 70% айрықша жағдайларда бұл кәсіп иелерінің өмірі қауіпте болады. Бұның көп куәсі болғанбыз. Бұл кәсіп иелері осы жылдың хақиқи қаһармандары болды. Атабек, Атабек, бір аяғың қап тұрма тек. Бір аяқ па, оң ба, шеп па? Оң аяқ па? Дізеге дейін ба, я дізеге төмені ма? Әсіле бүгіннің тарихына тоқталып өтетін болсам, ғарисілік жылларында 1992 жыл қаралық қорғау әмде айрықша жағдайлар бойынша басшы құрамлар таярлайтын республика орай шүркемлестірілді. Әм бұл республикалық орай 1992 жылдан бастап 96 жылға шеген болған аралықта өзінің іскерлігін алып барды. 1995 жыл болса президентіміз тарапынан қарар қабыл етілді. Бұл қарар Өзбекстан Республикасы айрықша жағдайлар министрлігін түзуі бойынша еді. Әмде 1996 жыл 4 март, яғни сол тарихи сәнеде Өзбекстан Республикасы айрықша жағдайлар министрлігі шүргемлестірілді. Сол дәуірден бері мінекі 27 жыл арадан уақыт өтті. Бұл уақыт давамында айрықша жағдайлар министрлігі өзінің бірқанша жолларын басып өтті. Сол 27 жыл уақыт давамында сол министрлік бірқанша жетіскенліктер, бірқанша іс-әрекеттерді әмелге асырды. Біздердің министрлігіміздің өзінің ұраны бар, яғни өз уақытында хабар беру, жәрдем беру, әмде құтқару деген. Сол ұранға садық қалған халда қазіргі уақытта бірқанша іс-әрекеттерді әмелге асырып отырды. Бұқараларымыздың сол қауіпсіздігі, олардың өміріне, мал-мүлкіне, денсаулығына дөнуі мүмкін болған қауіптердің алдын алу, егер қауіп жүзеге келген болса, айрықша жағдай жүзеге келген болса, оларды сапластыру бойынша бірқанша іс-әрекеттерді әмелге асырмақта. Ұлы айрықша жағдайлар министрлігі құрамында қызмет ететін қызметкерлердің бір тілегі бар, яғни халқымыздың біздерге ісі түспесін дейді. Яғни біздердің жұмысымыз сол оқу-шынығулары, профилактика, әмде түсіндіру жұмыстарымен бола берсін деп ниет етеді. Расында да сол халқымыздың сол біздерге жұмысы түспеуін, халқымыздың басында апат келмеуін сұрап қалған болар едім. Сол пайдадан пайдаланып кәсіптестерімді бүгінгі айрықша жағдайлар министрлігі шүркемлестірілгеннің 27 жылдығы менен шүнкелімнен құттықтаймын. Таңылған кәсіпке қызығушылық бенен келгенлер, атрапындағы кәсіптестерден көп затларды үйрену, пайдалылығын, жанкүйерлігін үлгі тұту, сенің қызығушылық бенен келіп қалған кәсіпіңе болған мехріңді арттырады. Икрам Утамбетов. Осы кәсіпке есі боламан дегенде, жақынларының қолдау-қуаттауы ұзақ уақыт талап еткенлігін бүгін қызықлы уақиядай еске алады. Бұл кәсіпті таңдауымда мен алдын үйде ата-аналарым, жақынларым, достарым расы алдымен қарсы болды. Себебі бұл кәсіп бір машақатлы, бір қиын және инсан өмірі үшін бір қауіп тұратын кәсіптердің бірі болып есептелінеді. Пайтақтымызда бір үлкен өрт жүзіп берді. Сол өртте барғанымызда хақиқатында ол өрт жүде үлкен. Сонда біздің кәсіптестеріміз өздері мүмкіндіктерін қол іске салған халда сол жерде хаммеміз бір болып істедік. Хам сол өрт тез арада интернет тармақларына, социал тармақларына тарқалып, сол видео менің шаңырақ ағзаларыма, яғни үйде анам, әкем көрген соны. Көргенден кейін сол өртте қаншалық қиын болғаны, өрт сол жерде қорқынышты өзінде сезініп көрген. Біздер нәубетшілік сменада 24 сағат дауамында тұрамыз. Хам сол нәубетшілік сменадан тапсырып, азанда үйге қайтқанымда ата-анам мені үлкен бір қауіптермен күтіп отырған екен. Себебі сол социал тармақларда сол өртті көрген деген сол ата-анам маған, балам сен бұл кәсібің қауіпті екен, кәсібіңді өзгертесің бе,
басқа кәсіп иелесем бе деген ұсыныстарым болған маған. Мен сол кезде ешқашан мен өз кәсібімді жақсы көремін. Сол адамдарға жәрдем бергенде, мәселен, сол еліміз тыныштығы үшін қызмет еткенде мен өзім жақсы көремін һәм сол кәсіпте болғаныма мақтаныш етемін. Инене форма киіп құтқаруға атланғандар, бұдайлығын, мәртлігін, тезлігін, ерскен нәтижелерін көрсетуге асықпаса да, адамдардың, халықтың рахметін алып, бүгін өз кәсібін мақтаныш тұтатуған азаматларға айрықша минетташылығымыз бар.